Ассалаумағалейкум, достар! Қалдарыңыз қалай? Бізде бәрі жақсы. Менің мына шыбышым енді бүгін ешкіге айналды. Бір лақ туыпты. Міне, көріп тұрғандарыңыздай. Бүгін 25 май, дәл мен сабақ бітіріп, не істеп болғаннан кейін келіп тұрмын. Сол дәл туып беріп тұр ғой маған. Молодец. Енді бұл сүт емшегінен не еміп жатыр? Сүт шыға ма енді, білмеймін. Соны қалай тексереді, былай ма? Сүт бере ме екен, білмедім ал. Қашан? Бүгін туды, кеше 24-і туған жоқ. Сол бүгін міне. Шүкір. Енді бұл тағы туа ма білмеймін, тумайтын сияқты ғой да. Міне қараңыздар, іші босап қалған, жіңішке кетіп. Мына лаққа енді тағы не беруге болады сүттен басқа? Міне осы, достар. Бұлар сүттен басқа не жейді, ішеді дегенім ғой. Сүттен басқа бір тағы шөп жей ма? Сол шөптерге босататын боламын. Мынау жүр енді. Бұның буаз ба екенін, буаз шығар сол бұл да. Әйтеуір мана келгенде жатыр. Міне, мынау Кавказ келіп тұрмын ғой, бір 5-10 минут бұрын. Осы жерде туды. Әлі дұрыс тұра алмай жүр ау кішкене. Абылай ағаның ауласынан босатамын. Лақтыра беріңізші, қамаймын ғой. Ч, ч. Рахмет. Міне, достар. Көріп тұрсыздар ғой. Енді құйрығынан бір немесе ағып жатыр енді, ондай болатын шығар, жаңадан туылды ғой. Е, достар, жаңадан туылды. Бұл енді еркек барға шыққанын қазір білмеймін. Кешке қарата қараймыз бұйырса. Пока что жүре тұрсын. А, сүтті бар ма екен, қайдан біледі мынада? Сүт жоқ сияқты ғой, достар, или бар ма? А, міне шығып жатыр. А, машалла, міне, достар, көрдіңіздер ғой. Көрдіңіздер ғой да? Міне. Машалла. Көз тимесін енді, альхамдулилля, бәрі жақсы. Сүті шығып енді туды ғой. Енді емеді бұйырса. Кеттік. Бұлар далаға шығарамыз ғой. Дала деген көрші. Көрші ағаның шарбағына шығарам. Кеттік. Ана ағы қайда? Ағы уже далада жүрген сияқты. Ч, ч. Ана өзі жүр уже, достар. Өздеріңіздің тәжірибе кеңестеріңізді айтып кетіңіздер. Мына лақ жақсы өсіп ешкі болып айналғанға дейін өз кеңес нелеріңізді беріп кетіңіздер. Бұларға мен өзім не істеген жоқпын, өзі туды. Мені лақ қой мынау, лақ кезінде уже буаз болып қалған. Көріп тұрсыздар ғой, айтты маған көбі. Бұл өзі туа алмайды, өліп қалады. Немесе жем берсең не соғып кетеді деді. Кебек бердім ал. Кебек бердім, шөп бердім, далада босаттым. Картоптың қабығын бердім. Кәдімгідей қарадым ғой, өзі туды, шүкір. Жақсы. Достар, осы. Егер де видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Қош сау болыңыздар. Осы, достар.